Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Біз мына пәнімізден жаңа замандағы буржуазиялық революциялар осы курсымыздан келесі дәрісімізді бастаймыз. Осыны мына демонстрация жасап жіберейік. Так, сонымен біз келесі біз дәрісімізді бастаймыз. Жаңа замандағы буржуазиялық революциялар курсымыз осы курс бойынша. Келесі міне үшінші дәрісіміз. Тақырыбын сіздер көріп отырсыздар. 17-ші ғасырдың ортасындағы ағылшын буржуазиялық революциясы, 1688-1689 жылдардағы жасампаз революция және Англиядағы конституциялық монархияның орнауы деген тақырыбымыз. Енді жоспарымыз бүгін бәріміз осы 5 сұрақтың бәрін қарастырмаймыз. Бүгін қарастыратынымыз алғашқы екі сұрағы, бұл жаңа заман қарсаңында Англия, яғни Англия қандай ел болды жаңа заманда. Және екінші сұрағымыз осы буржуазиялық революцияның себептерімен басталуы. Одан басқа міне келесі сұрақтарды біз келесі дәрістерімізде қарайтын боламыз. Англияда осы революция барысында бірінші және екінші азаматтық соғыс деп отырмыз. Себебі өйткені біз бұл тарихнамада бұл соғысты екінші жағынан осы Англиядағы азаматтық соғыс деп атайды. Одан кейін республиканың жариялануы, одан кейін Стюарттар монархиясын қалпына келтіру, одан кейін жаңа біз айтып отырған жасампаз революция, яғни Вильгельм Оранскийдің осы Англиядағы билік басына келуі. Енді бірінші жаңағы бүгінгі сабағымызда қарастыратын мәселелерімізді бастайтын болсақ, жалпы революция қарсаңында Англия қандай ел болды деген, біз міне балалар сіздерге слайдтарды беріп отырмыз. Англия енді жалпы бұл салыстырмалы түрде былай саяси экономикалық жағынан қарайтын болсақ орталықтанған мемлекет болды. Салыстырмалы түрде Европаның жетекші сол заманда мысалы 17-ші ғасырдың басындағы орталықтанған ірі әскери күш қуаты бар, экономикасы дамыған деп айтуға болады. Салыстырмалы түрде ешқандай бытыраңқы емес кәдімгі орталықтанған мемлекеттердің бірі болды. Әрине бұл салыстырмалы түрде басқа елдермен салыстырған кезеңде, мысалға жаңағы басқа елдермен салыстырып қарауға болады. Мысалға енді саяси жағынан мына жерде слайдта беріп отырмыз, әлсіз мемлекет болды деп отырмыз. Енді халқының саны 5 миллиондай шамасында. Мысалға сол Францияны алып қарайтын болсаң, одан бірнеше есе халқының саны осы кезеңде жаңағы көп болды. Енді өндіріс салалары қарқынды дамыды. Мына орта ғасырлық өндіріс тәсілінде мысалға цехтық баяғы гильдия бірігу сол жүйеден бұл кезеңде Англияда мануфактуралық өндіріс тәсілі дамыды. Мануфактуралар, яғни бірте-бірте жаңағы қол еңбегін азайту деген мәселе, өндірісті жалпы механикаландыру деген енді бұл кезеңде қазір біздің түсінігіміздегідей басталған жоқ. Дегенмен де осы кезеңде өндіріс жағынан сол өндіру тәсілдері жағынан, өнім өндіру тәсілдері жағынан енді Англия алдын орында тұр деп айтуға болады. Енді ол жаңағы осы Англияда да мысалы өнеркәсіп төңкерісінің бірінші рет осы Англияда басталуының өзі көп жайтты бізге айқындап береді. Енді негізінен аграрлық ел болып қалды Англияда. Аграрлық деген қалай түсінеміз? Ол аграрлық деген сөз, яғни елдің экономикасы негізінен ауыл шаруашылығына негізделген деген сөз. Бұларда жаңағы сол бұрынғысынша жаңа жер өңдеу, мал шаруашылығы, оның ішінде қой шаруашылығы осы кейін дамыды. Мысалға енді жердің бәрі осы кезеңде әрине ол жаңағы қауымдық меншікте болды. Одан қалды мына абсолюттік корольдің билігі, абсолюттік монархия дамыған тұста барлық жер сол корольдің билігінде болды. Енді бұл кезеңде 17-ші ғасырдың қарсаңында деп отырмыз, бұрынғысынша жаңа феодалдық тәртіп үстем болды. Яғни ол мына қоғамдық қатынастарда, экономикада, жаңағы ауыл шаруашылығында феодалдық тәртіптер үстем болды. Яғни жер өңдеуде мысалы жердің барлығын осы кезеңде жаңа қарапайым, ең соңында қарапайым шаруа, жерсіз шаруалар өңдеді. Шаруалардың өзінің бірнеше категориялары болғандығын айтуымыз керек осы кезеңде.
жанагы коттерлер дейт, мисалы эң сол жер жанагы шарбалар мисалы. Аны дворяндардан баштап, мисалы шар одан кийин төмөн турган топ әлеуметтік топ өкілдері мисалы сол шарбалар, шарбалардың өзінде бірнеше шарбалардың ауқатына қарай мисалы бірнеше әлеуметтік статусына қарай бірнеше категориялар бөліп көрсетуге болады. Мысалы, ауқатты шаруалар, орта қол шаруалар, жерді жалға алушылар мысалға, және жерсіз кедей шаруалар деген сияқты. Міне осындай аграрлық қатынастар бұл кезеңде Англияда қалыптасты. Енді осының барлығы неден шығады? Бұл осы кезеңдегі елдің жалпы саяси экономикалық даму ерекшеліктеріне байланысты. Бұл кезеңде де Англиядағы мынау екінші слайдты көрсетіп отырмыз. Абсолютизмнің ерекшелігі деп отырмыз. Бұл енді осы абсолюттік монархия дамыған бірден бір мемлекеттердің бірі осы Еуропадағы. Осы абсолютизм айтып отырмыз. Тюдорлар династиясының кезінде қалыптасты. Тюдорлар династиясының өмір сүрген жылдарын беріп отырмыз. Осы 17-ші ғасырдың басына дейін өмір сүрді Тюдорлар династиясы. Енді бұл кезеңде әрине Тюдорлар династиясының билігі әлі де болса осы прогрессивті болды. Осы кезеңде, яғни ол халықтың жағдайын ойлайтын, сондай халықтың жаңағы әл-ауқатын көтеруге бағытталған сондай бір іс-шаралар жүргізу. Тюдорлар әулеті осындай шараларды қолға алды. Жаңағы тек қана қазынаны толтырып, өзінің қалтасын толтырып емес, осы әлі де болса бұл кезеңде бір сөзбен айтқанда жаңағы Тюдорлар жалпы абсолюттік монархияның жаңағы билігі, жалпы монархтың билігі прогрессивті болды. Енді аймақтарды қалай басқарды дейтін болсақ, бұл кезеңде әрине ол әлсіз басқарды, мысалы жалпы бюрократиялық аппарат аймақтарды әлсіз болды деп отырмыз. Жергілікті өзін өзі басқару бұл кезеңде әлі де болса өз маңызын жоғалтқан жоқ. Яғни ол деген не сөз? Ол жаңағы әр аймақтарда өзін өзі басқару жүрді. Енді көп жағдайда мысалға анау орталықтанған биліктің былай айтқанда ықпалы осы кезеңдерде жаңағы жергілікті аймақтарда көп сезілмей жатты мысалға. Бұрыннан әрине Англияда парламент болды. Бұл басқа еуропалық елдермен салыстырған кезеңде осы елдің саяси өміріндегі артықшылық парламент. Әрине бұл кезеңде де сол парламент жаңағы корольдің билігін шектеп отырды. Енді бірден бір корольдік билікке абсолюттік монархияға қарсы осы негізгі оппозиция болып есептелді. Енді Англияда тұрақты армия болмады бұл кезеңде. Жаңағыдай енді соғыс болған жағдайда сондай халықтық деңгейде мысалға сол мобилизация деп айтамыз ғой қазіргі тілмен айтқанда, яғни әскерге шақыру сондай жаңағы корольдің бұйрығымен осындай еріктілерден немесе осы әрбір аймақтан әскер жинау сондай бағытта, сондай жүйеде қалыптасты. Енді жаңа заманда, жаңа айттық, жаңа заман қарсаңында осы 1063 жылға дейін Тюдорлар билігі болды. Ол кезеңде біз айтып отырмыз, әлі де болса корольдің билігі прогрессивті болды. Прогрессивті болды. Ал енді мына Стюарттар билігі келгеннен кейін жағдай мүлдем басқаша жағдай болды. Бұл енді жалпы әулеттің династияның өзгеруінде. Жаңағы біздің осы революцияның бірден бір себептерінің бірі болды. Осы жалпы саяси себептерін көрсетеміз қазір. Соның бірден бір себебі осы династиялық әулеттің, жалпы әулеттің билік басындағы әулеттің өзгерісі болды. Енді жаңа келген әулет мүлдем басқаша саясат жүргізді. Ана Тюдорлар әулетіне қарағанда бұлар енді прогрессив саясат жүргізген жоқ. Бұлар керісінше осы әсіресе мына Стюарттар династиясының алғашқы өкілдері өзінің қазынасын толтыру, өзінің қалтасын толтыру, халықты ойламау, сондай халыққа ұнамайтын жаңа саясаттар жүргізді. Сондықтан да бұл революцияның пісіп жетуіне жалпы осы мәселелердің өзі жаңағыдай күшейтті деп айтуға болады. Енді бірінші өкілі Стюарттар әулетінің яғни бірінші деп отырмыз мысалға. Енді бұл сондай айқын авторитет болды, яғни корольдің билігін, шексіз билігін дамыту соған бағытталды. Және жаңағы парламент толықтай жойылуды көздеді. Иә, осы кезеңде көп таралған король әсіресе мынау яғни бірінші мына түрлі атақ лауазымдарды сатуды жолға қойып, сол арқылы өзінің қазынасын толтыру, сол арқылы өзінің жаңағы жақтастарын көбейту. Міне осындай саясат жүргізген, сондықтан да
Bunun varlığı da yine halkın cevabını uylamadı, halk da anlamadısın var. Parlamentte bu zaman halkı bilirini anlamadı. Mene süt pırtı pırtı janada елде кіріп өліп салжағы дедім сіз жетімді айтыңыз керек. Оны ол Карл бірінші кезінде осы саясат одан әрі күшейе түсті, мысалға бұда енді айқын католик болған Карл бірінші. Иә, абсолют монархияның жақтаушы. Сол бұрынғы мына Стюарттар әулетінің жаңағы сол бағыттағы саясатын жалғастырды. Қазынаны толтыру, жаңағы ұстатыс, алым-салықтар енгізу парламентінің ұстатысы. Міне осындай радикалды деп айтуға болады. Осындай жаңа халық қонамайтын, халықтың мүддесіне сай келмейтін саясатты осы Карл бірінші де жалғастырды. Енді революцияның себептеріне келетін болсақ, біздің негізгі сұрақтарымыз да бар. Бізде революцияның себептеріне келетін болсақ, бұл енді бірінші экономикалық дағдарысты айтуға болады. Бірінші революцияның экономикалық дағдарысы, жалпы елдегі экономикалық дағдарыс. Жаңағы осы династиялық биліктің саясатына байланысты елде экономикалық дағдарыс орын алды, ауыр экономикалық дағдарыс орын алды. Енді экономикалық дағдарыс жылдан жылға тереңдей түсті. Ол енді мынау қандай дейтін болсақ, мына слайдта сіздерге беріп отырмыз. Жалпы политика агораживания деген жүрді осы кезде, жалпы Европада жүрген жағдай, Англияда да әсіресе айқын көрінді политика агораживания дейді, яғни ол деген нағыз сөз ол қауымдық жерлерді күштеп жою. Қауымдық жерлерді күштеп жою, яғни ана шаруалардың жерінен айыру. Шаруаларды жерінен айырып, ана жердің барлығы күштеп жойғаннан кейін жердің барлығын жаңағы жайылымдық жерлерге айналды да, ол жерге енді қой бағатын болып та енді жаңағыдай өте дөрек айтатын болсақ, мысалға міне сөйтіп шаруаларды жерінен айырып, сол жерлердің барын тартып алды. Сол жерлердің барлығы мал бағатын жерге айналдырылды. Енді одан басқа жаңағы айтып отырмыз, жаңа айтқан алым-салықтардың енгізілуі рұқсатсыз, мысалы заң салығында жалпы бағаның өсуі, инфляция жалпы осы ағылшын ақшасының құнсыздануы, мысалға сауда және өнеркәсіп жүйесінің бұзылуы деп отырмыз. Корольдің кейбір тауарларды өндіру мен сатуға жаңа монополия орнатуы деген сияқты осындай саясат жүрді. Енді саяси екінші себебі саяси дағдарыс деп отырмыз. Революцияның екінші себебі мысалға енді бұда жаңа айтып кеттік, біз билеуші әулеттің өзгеруі, яғни нағыл дедік, біз Тюдорлар әулетінің орнына осы 1603 жылдан бастап Стюарттар әулеті келді. Иә, енді король міне осыған байланысты король мен парламенттің текетіресі күшейе түсті осы кезеңде. Иә, бұрынғысынша осы Стюарттар әулет қазынаны тонауды жалғастырды. Сыртқы саясатта табыссыз, сондай халыққа ұнамайтын, елдің мүддесіне сай келмейтін сыртқы саясат жүрді. Және Карл біріншінің жаңа парламентті таратып жіберу, біз енді саяси тарихын айтатын болсақ, осы қысқа парламент деген болды, және ұзақ парламент деген болды. Қысқа парламентті мүлдем сол король келісе алмай, мысалы жаңа алым-салықтар бойынша келісе алмай, қысқа парламентті өте қысқа мерзімде қуып таратты. Ұзақ парламент деген атпен енген бұл енді біршама жұмыс жасаған парламент, бірақ оны кейінде тоже король келісе алмай осы алым-салықтар бойынша онда қуып таратады. Онда қуып таратқан осы парламентті. Одан басқа жаңағы діни елдегі ахуалдың шиеленісуі, жалпы пуритандарды қуғындау, жаңағы англикан шіркеуіне байланысты, жалпы Англиядағы дін мәселесіне байланысты шиеленістер осы кезеңде қалыптасты. Жалпы халықтың демократиялық құқықтарының шектелуі міне осы кезеңдерде осындай жағдай жүрді. Енді бірте-бірте көріп отырсыздар, яғни король мен парламенттің арасында текетірес болды. Корольдің өзінің жақтастары бар. Бір жағы, екінші жағынан жаңағы парламенттің, халық қолдаған парламенттің арасындағы текетірес. Парламент әрине корольге қарсы осындай оның осындай халыққа ұнамайтын, мемлекеттің мүддесі сай келмейтін саясаттарының барлығын бетіне басып соған қарсы бірнеше құжаттар жариялайды, оны біз көрсетеміз. Енді жалпы осы кезеңде парламент, ағылшын парламентінің құрамына тоқталып кетуге болады. Мысалы лордтар палатасы деп отырмыз, ол екі палатадан тұрды, лордтар палатасы және қауымдар палатасы дейді. Енді лордтар палатасына әрине жаңағы ірі дін өкілдері, одан қалды жаңағы корольдің өзі шақырған осы
үстем тап өкілдері, мысалы, ол ірі феодалдар бұрыннан ірі ауқатты үстем тап өкілдері мысалға. Ал қауымдар палатасына ол енді жаңағы рыцарьлар деп отырмыз, бұрынғысынша. Және осы халық сайлаған жаңағы қалалықтар, қарапайым қалалықтар мысалға негізгі осы қауымдар палатасын құрады. Міне бұл корольге қарсы негізінен бұл парламент сол негізгі оппозиция болып есептеледі. Міне осы кезеңде король жаңа айтып отырмыз, Стюарттар әулетінің әсіресе Карл біріншінің саясатын әшкерелеп, бірнеше сондай жаңа бағдарлама дайындады, жалпы буржуазиялық дворяндық оппозициялық бағдарлама деп отырмыз. Ол жаңа бірнеше петицияларды беріп отырмыз сіздерге, мына тамыр мен бұтақтар туралы деп отырмыз. Және ең бастысы мына ұлы ремонстрация дейді, ұлы қарсылық. Міне осы құжатта мысалға парламент барлық корольдің жаңағы саясаттарын бәрін әшкерелеп, соны тізіп, тізімін жасап сол корольге солардың барлығын жоюды талап етіп сол құжатты береді. Бірақ әрине оның барлығын король түзетуге сондай осындай жаңағы заңсыз шара шешімдердің бәрін жоюға уәде еткенмен осының барлығын орындамады әрине. Міне осыған байланысты көріп отырсыз елде жаңағы революциялық жағдай пісіп жетілді. Яғни бір жағынан король әскері, корольдің оның жаңағы парламентте отырған жақтастары бар. Олар жаңағы домалақ бастылар дейді. Жалпы ол кейін жаңағы парламенттен кетеді, олар қарсылық ретінде кетіп қалады. Екінші парламент әскерлері, екінші парламент жаңағы парламентті ол халық қолдап отыр, халықтың атынан сөйлеп отыр. Онда да осы парламенттің құрамында оның жақтастары бар мысалға. Міне сөйтіп осы кезеңде былай қарағанда елде революциялық жағдай пісіп жетілді. Және кейін оның біз азамат соғысына ұласатынын айтып отырмыз 1940 жылдан бастап мысалға. Осындай жағдай. Міне енді осы дәрісімізді қорытында келе қандай мысалға сіздерге мына бекіту сұрақтары ұсынуы болады. Қандай қорытындылар жасаймыз? Енді жалпы революция қарсаңында Англия қандай ел болғанын айттық. Жалпы қандай ел болды соны қарауларыңыз керексіздер. Одан кейін ағылшын буржуазиялық революциясының алты шарттарын себептері қандай болды деп отырмыз. Бірте-бірте жалпы елде революциялық жағдай қалай пісіп жетілді. Және одан кейін революция қарсаңында Англиядағы діни ахуалға сипаттама беріңіз. Мысалы англикан шіркеуі мен пуритандар жалпы басқа да жаңағы осы дін өкілдерін қудалау жалпы олардың осы Англиядан кетуі деген сияқты міне осы мәселелерді сіздер семинар сабақтарында қарайсыздар. Міне құрметті студенттер, осымен біз осы дәрісімізді аяқтаймыз. Енді осы дәрісімізді сіздер келесі сабақта біз келесі дәрісте осы сұрақтарды ары қарай біз жалғастыратын боламыз.